Demek keyingi temamız kinematika тихарлары. Оның тихарғы түсініктері ең біріншісі материалдық мұхат. Материалдық мұхатты берілген мәселеде дененің формасын һәм көлемін есепқа алмаса да болатынын денелерге айтылады. Енді ол қандай дене? Мысалы үшін А мұхаттан Б мұхатқа бару керек бір дене. Мысалы үшін мен үйден жұмысқа баруым керек. Бұлай келемін. Демек, менің размерім 1,80 болса, 1 метр, 80 сантиметр. Демек, Б мұхатқа барамын дегенше кемінде 5 километр басып өтемін. Демек, менің размеріммен салыстырғанда басып өткен жолым оңай үлкен. Сол себепті бұл мәселеде мен материал мұхат болып есептелінемін. Егер мен осы жерден досканың арғы басына баратын болсам, ол уақытта материал мұхат болмайды. Себебі досканың размерімен менің размерім дерлік салыстырарлық дәрежеде есептелінеді. Екінші тихарлық түсінік бұл механикалық қозғалыс. Механикалық қозғалыс деген дененің кеңістікте басқа денелерге салыстырғанда орын өзгертуіне, орын ауыстыруына айтылады. Яғни басқа дене деген не? Мысалы үшін үйден мен жұмысқа баратқан уақытымда жолда домалар бар, терекелер бар. Демек, соларға салыстырғанда менің орным өзгеріп отыр. Менің орным өзгерсе, демек мен механикалық қозғалысты болып табыламын. Ал мен азықты жүріп барсам, былай қарап, пор маған салыстырғанда қозғалып тұрған жоқ. Демек, бұл қозғалысты механикалық қозғалыста болмайды. Демек, бір дене екіншіден салыстырғандықтан, біріншіден тыныш тұрып, екіншіден оған салыстырғанда жүрсе, демек, бұл механикалық қозғалысқа мысал бола алады. Енді, үшінші тихарлы түсінік исаблау системасы. Исаблау системасы бұл исаблауды әмелге асыру үшін координаталар системасы, уақытты өлшейтін аспап, исаблау денесі үшеуін құрастырғанда біз исаблау системасын аламыз. Енді қарай, төртінші түсінік бар. Төртінші түсінік бұл траектория. Демек, траектория деген дененің кеңістікте қалдырған ізін траектория деп айтады. Егер де менің аяқ киімім жаман болса, демек, менің аяқ киімнің ізі қалады. Осы із менің траекториям есептелінеді. Һәм бесіншісі бұл жол. Жол L деген атпен белгілейміз. Тихарлық өлшем бірлігі метр. Енді қараңыз, жол деген траекторияның ұзындығын жол деп айтылады. Апай, демек мынаны метрмен өлшеп шықсам, демек менің басып өткен жолым жүреді. Алтыншысы орын ауыстыру. Демек, орын ауыстыруды S деген атпен белгілейміз. Баслангыч А ноқат, ақырғы Б ноқат, осы екі ноқатты тұтастыратын ең қысқа бағытталған кесіндігі айтылады. Демек, мынауымыз L басып өтілген жол болатын болса, демек, мынау менің орын ауыстыруым есептелінеді. Демек, баслангыч ноқатты аламыз, кейінгі ноқатты аламыз, оны тұтастырып беретін бір кесінді сызып жіберсек, біздер орын ауыстыруды ие болады. Оны өлшем бірлігі метр. С системасында. Енді қарай. Демек, орын ауыстыру координатаға оға да байланысты. Декарт координаталар системасының тек қана X оғы бар болсын, 0. Демек, дене нере тұрды. Бәсілік ноқаты. Ол бұлай қарап жүріп бұратқан болсын, бір жерге не жерге келеді. Мысалы үшін, 7 деген 7-ші метр болсын. Қандай бір уақытта жерге келеді. Енді, бәсілік ноқатын біздер әдетте X0 деп белгілейміз.
ақырғы уақытын x деп белгілейміз. Енді қарай, орын ауыстырдық айтамыз. Орын ауыстыру, демек егер де бір координата бойынша болатын болса, s дегеніміз x минус x нөл болады. Оған. Демек а. Бір. Енді денеміз бір бет бойлап қозғалып жатырған болсын. Мына x, мына тірек y. Демек s деп мына жерде тұрған аны хат, кейін мына жерге келдік бұл хатқа. Аны хатты тұстырамыз. Мұны x нөлі болады, мұны y нөлі болады. Дәсіліп координата бар. Кейінгісі мұны x болады, мұны y болады. Демек екеуін тұтастырсам, мен орын ауыстыруды. Немесе көшуді аламын. Енді қарай. Демек мынаны бірдей өттікті. Дұрыс па? Демек мына тарапын x болады, мына тарапын y. X-ін x нөлі өтіп белгі аламыз. Y-ті y минус y нөлі өтіп белгі аламыз. Демек, мына x көшер бойынша орын ауыстыру менен y көшер бойынша орын ауыстыру тұрдық. Енді ұлуыма s мынаны қайтамыз. Ол қорын астында sx-тің квадраты плюс sy-тің квадраты. Енді Пифагор бойынша. Демек мынау önde туырмышы үшінші пайда болды. Демек орнына қойып жіберетін болсақ, s деген қорын астында x минус x нөлі квадраты плюс y минус y нөлі квадраты. Жетінші. Енді және бір тихарыға біліміз керек болған затлардың бірі бағытлы. Яғни полюслі. Төбеге қаратсақ. Демек, мына тарапымызмен әдетте құбылады боламы? Төбесін арқада боламыз. Төмен қарай жүрген уақытта құбылады болсақ, оңға қарай жүрсе шығыс, солға қарай жүрсе батыс деп белгілеп алған қолайды. Демек, арқа, құбыла, шығыс, батыс. Біз мәселелерді сізге саған түскеледі. Мысалы, başlamıştık kurup sevgilisi. Sportçu stadionun uzunluğu 400 metre болған жерден 2 марта айдап шықты. Демек, мынау стадион болатын болса, общий ұзындығы 400 метр. Неден бастап десек аны қатты. Демек, бір айланады, һәм 2 айланады. Общий ұзындығы 400 метр. Қайтып орынға келеді. Демек, жолы мынаны 2 тайлан шықты. Демек, 2 көбейтілген L болмаса 800 метр деген шығады. Орын ауыстыру S. Сол жерден шығып қайтып орнына келді. Қайтып орнына келді деген ол орын ауыстырған жоқ деген. Ешқандай. Демек, L-ын 800, мынау E жоқ болады. Дене газеті салыстырған 60 градус меншасында қозғалып 300 метр биік көтереді. Демек, былай қарай жүрген газетті салыстырғанда альфа-тең 60 градус меншасында 300 метр биік көтерілген. Дененің газетінде көшімді S8. Пифагор теоремасынан пайдаланамыз. Мұнда Пифагор теоремасы қандай? Егер туырын ішілішімен шығып беретін болса, A, V, S. Мешнесі альфа. Демек, A бөлінген B тең
Tangens atayı. Ötkende gördük. Demek, ben de A degen tarafım ne? B degen tarafım ne? Bakıp koyarız. A degen demek 300 bölüngün S2 teң tangens 60 gradus. Demek S2 tapsak 300 bölüngün tangens 60 gradus. 300 bölüngün tangens 60 gradus'ta demek koyulmuş bir teң. Demek 100 koyulmuş çıkadı. O 170 metre degen olur. Sıcak. Onu aldım. Radiyusu 10 santimetre болған тасты 5 метр айланып кетті. Табу керек жолын һәм көшу. Демек, шеңберді 5 рет айланса, жолын n көбейтілген l-ге тең болады. Шеңбердің ұзындығын өтіп 2 пи f. Демек, 2 көбейтілген пи 3014 деп аламыз. L-ді шұрап сантиметрге болған сантиметр секретеді. Көбейтілген. Демек, L-ді аламыз. L тең 5 алады. Демек, 5 көбейтілген 2 көбейтілген 3014 көбейтілген 10 314 сантиметр шаршында. Демек, көшу сыздан басталды, қайтып орнына келді. Демек, көшу 0-ге тең болады. Şimdi ne? Sarı.